бірінші кезекте біз мына шұңқырлы жөндеу бастаған кезде арнайы белгілерді орнатамыз, яғни осындай учаскеде, яғни жол жөндеу жүргізіліп жатыр, кез келген жүргізуші жолда келе жатқан кезде алдында белгіні көреді, яғни жұмыс жүріп жатыр, айналма жол ретінде өткізіледі. Енді кез келген көлік құралының иесінің өз көлігін жыл сайын жаңағы страховка дейді ғой, страховка жасатады. Сол негізінде олар егер осындай жағдай болатын болса, страховкалар болатын болса, сол есебінен жөндей алады. Ал егер де мынау қазақта жолдың республикалық жолдарда салынған жолдардағы егер де белгішелер қойылмайтын болса, шұңқырға түсіп кететін болса, онда олар заң негізінде тиісті құзыретті органдарға бара алады. А бірақ негізінде біз толыққанды мына республикалық жолдарда жөндеу жүріп жатса, барынша ескертеміз. Енді бұл жерде қарау керек. Мысалға әрбір жолға осы әріптесім айтып өткенде жұмыстар жүргізіліп жатқан болса, тиісті жол белгілері орнатылады. Егер орнатылмаған бұрыннан бері ескі жол болса, ол мысалы әкімдіктер, жергілікті әкімдіктер барлық жолдарды бір уақытта жөндей алмайды. Мысалға кезек-кезекпен жылдан жылға. Егер жүргізушінің басқа альтернативті жолы бар болса, бірақ ол өзі осы жолмен егер жүріп өткен болса нашар жолмен, енді ол өзі жауап беру керек қой. Ол өзі бүкіл нені қабылдау керек та, шараларды алдын алу, машинасын бұзып алмау үшін, астын соғып алмау үшін деген сияқты. Және белгілі жылдамдықты сақтау керек. Егер ол басқа альтернативті жол болса, жабыны жақсы, неге ол сонымен жүрмейді деген сияқты басқа мәселелер бар. Оның бәрі ситуацияға жекелеп қарап сол кезде талқылау керек сияқты менің. Яғни пікіріңіз келіспеймін, шұңқырды көрген жүргізуші жолдан абайлап өту керек дейсіз ғой. Иә. Нұртілек мырза. Енді бұл жерде де мәселені бір жақта қарауға болмайды, себебі кешенді түрде қарау керек. Бізде кім кінәлі деген сұрақтан аса алмаймыз. Жалпы біздің негізгі мақсатымыз жалпы мүмкіндігінше барлық қандай маңызы бар жол болсын, республикалық маңызы бар болсын, жергілікті маңызы бар жол болсын, өзіміздің стандарттарға, талаптарға сай келтіріп, мүмкіндігінше ақауларды азайтып, осындай жағдайлардың болмауы үшін қазір жұмыс істеуіміз керек. Түсінікті ғой, ал жауапкершілікті шенеуніктерін іздейміз бе? Жауапкершілікті енді бір жақты айтау керек. Дәлелденсе, иә, шұңқырдың кесірінен көлік. Дәлелденсе, иә, бұл бір ақылы кеше алған жаңа көлік делікті, мәселен, келе жатады, сол шұңқырдың кесірінен қатты соққы алады. Иә, арнайы белгілері қойылмаған болса, бір ақау пайда болып, ешқандай ескерту белгілері болмай, бір сондай бір жағдайлар болатын болса, жаңағыдай ситуацияға байланысты қарап, шешім қабылдау керек.